Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін әдебиетті оқу сабағы. Сабаққа дайынбыз ба? Көңіл-күйіміз қалай? Бүгінгі сабақтың тақырыбы «Бақыт құсы» Ыбырай Алтынсарин. Балалық шақ Мағжан Жұмабаев. Бүгінгі сабақта шығарманың тақырыбын анықтайсың, мәтіне негізгі ойды білдірген бөлігін табуды үйренесің. «Бақыт құсы» әңгімесінің авторы Ыбырай Алтынсарин. Ыбырай Алтынсарин қазақтың аса көрнекті ағартушы педагогы, жазушы, қоғам қайраткері. Қазақтың ағартушылық тарихында және ұлттық мектебінің қалыптасуында терең із қалдырды. Балалар, бақыт құсы ертегісін бірге оқиық. Әке деді бірде әмзе, сапардан оралған әкесіне, маған бақыт құсын сатып әперші. Кезекті сапарына жиналған әкесі мақұлдады. Әмзе әкесін ұзақ күтті. Араға айлар, жылдар салып оралған әкесі, таппадым балам, бақыт құсы еш жерде сатылмайды екен, деді. Ендеше өзім іздеймін. Әмзе жолға жиналды. Ол жұмысқа қырсыз еді. Құдықтан су тартуды да білмейтін, жастайынан ерке өскен, өз айтқанын қайтпайтын, сөйтіп ол бақыт құсын іздеуге шықты. Жол ұзаққа созылды, артта талай көл, талай ел қалды. Кезіккен адамдардан бақыт құсының қайда екенін сұраудан жалықпады. Әмзе шашына қырау түсе бастаған кезде ақ сақалды бір қарияға кезікті. Қария жолаушыны күтіп, сый көрсетті, не шаруамен жүргенін сұрады. Әмзе бақыт құсын іздеп шыққанын айтты. Қап, деп өкінді қария, бақыт құсын қолыңнан ұшырып алыпсың-ау. Жо-жоқ, деді Әмзе, иландырып, мен бақыт құсын кезіктіре алмай жүрмін. Жолықтым, бірақ танымадың. Қашан, қалай байқамай қалдым? Сен оны байқайда, бағалайды алмадың, бақыт құсы жас кезіңде қонған еді. Әлде балалықпен байқамадың ба? Айтайын жолаушы, сен бақыт құсын босқа іздеп шаршадың. Ол адамды өзі іздеп келеді. Сен жас кезіңнен еңбек істесең, бақытты содан табар едің. Енді кеш, өйткені сен өміріңнің жартысынан көбін адасып жүріп өткіздің. Енді ерінбей, еңбек етуге үйрене алар ма екенсің? Бақыт құсы тек еңбекқорларға ғана қонады, сондықтан бақыт құсы сенен ұзап кеткен. Өкініш өзегін өртеген әмзе бармағын тістепті. Балалар, жаңа мәтінді оқыған кезде ішінде түсініксіздеу сөздер кездесті, иә? Ол қырсыз, қырсыз дегеніміз жалқау, икемсіз деген мағынаны білдіреді. Қырау түсе бастаған кез ол қандай мағынаны білдіреді? Қартая бастаған шақ деген мағынаны білдіреді екен. Балалар, қазір біз мәтінмен жұмыс жасаймыз. Мәтін бойынша сұрақтарға жауап берейік. Бірінші, әмзе әкесіне қандай өтініш жасады? Дұрыс айтасыңдар балалар, бақыт құсын сатып әперші, деді. Екінші, әкесі бақыт құсын тапты ма? Әкесі бақыт құсын таба алмады, еш жерде сатылмайтынын айтты. Жарайсыңдар балалар, сұраққа жақсы жауап бердіңдер. Әмзе қандай бала? Дұрыс айтасыңдар, әмзе өте ерке, жұмысқа қырсыз, өз айтқаннан қайтпайтын бала. Жарайсыңдар. Төртінші, әмзеге жолыққан қария не деді? Дұрыс айтасыңдар балалар, сен бақыт құсын босқа іздеп шаршадың. Ол адамды өзі іздеп келеді. Сен жас кезіңнен еңбек жасағаныңда бақытты содан табар едің. Енді кеш, деді. Дұрыс айтасыңдар балалар. Жарайсыңдар. Әмзе қандай күйде болды? Әмзе өкініп, бармағын тістепті. Жақсы балалар, сендер сұраққа жақсы жауап бердіңдер. Жарайсыңдар. Балалар, балалық шақ өлеңінің авторы Мағжан Жұмабаев. Мағжан Жұмабаев қазақ поэзиясының ірі өкілдерінің бірі. Солтүстік Қазақстан облысы Булаев ауданы қазіргі Мағжан Жұмабаев ауылында дүниеге келген.
өлеңдері мен қазақ жастарын оқуға, білімге, өнерлі болуға шақырған. Балалар, балалық шақ өлеңін бірге оқиық. Балалық шағың патшаның тағы, тіл жетпес оны бағалап, көп өтпей жыл, тек жүрмей біл, ілгері күнді сағалап. Үйрен білім жастықта, білмесең жаның қастықта, білімге жүгір, жоқ ойдан түңіл, еркке қоймай ентелеп. Қайтпас уақыт, қалдамын татып, бос өткізбе еркелеп, жастық деген бағасыз, қадырын білмес санасыз. Жастық алтын, құрып қал салтын, салты оның үйрену, өнер қуып, бел бекем болып, надандықтан жирену. Жақсы балалар, өлеңді оқып болсақ, балалар өлеңнің ішінде бел бекем болып деген сөз кездесті ме? Олай болса, сол сөздің мағынасын біліп алайық. Бел бекем болып деген тәуекел етіп деген мағынаны білдіреді екен. Балалар, енді осы өлеңде не туралы айтылған деп ойлайсыңдар? Дұрыс айтасыңдар балалар, білім туралы айтылған. Әр адамға білім керек, білімді болу үшін көп оқу керек екен. Білімді адам алғыр, парасатты болады. Адам білімсіз болса, надан болып қалады. Жастық шақты босқа өткізбей, білімге қарай ұмтылуымыз керек. Білім адамға бәрін үйретеді. Балалар, ойланып тауып, өлең бойынша сұрақтарға жауап берейік. Бірінші, өлеңде автордың айтайын дегенін бір сөзбен жеткіз. Дұрыс айтасыңдар, жастық. Балалық шақты немен теңейді? Дұрыс айтасыңдар, патшаның тағы. Санасыз адам ненің қадырын білмейді дейді? Дұрыс айтасыңдар, жастықтың қадырын білмейді екен. Жастық деген не? Бағасыз уақыт алтын. Дұрыс айтасыңдар. Өлеңнен қандай қорытынды шығаруға болады? Дұрыс айтасыңдар балалар, әрбір уақыттың қадірін білу керек. Бүгінгі уақыт ертең қайтып келмейді. Балалар, қателеспей, көмнектенің орнына тиісті сөзді қойып, өлеңді мәнерлеп оқиық. Білімге жүгір, жоқ ойдан түңіл, қайтпас уақыт қал дәмін татып, өнер қуып, надандықтан жирену, үйрен білім жастықта, жастық деген бағасыз, қадырын білмес санасыз. Жарайсыңдар балалар, өте керемет. Балалар, өлеңде ақын не туралы айтқан, нені өсиет етеді? Соны сызбаға жазып шығайық. Дұрыс айтасыңдар балалар, өлеңдегі ақын өсиеті өнер, үйрен білім жастықта, білімге жүгіру, надандықтан жирену. Жарайсыңдар балалар. Балалар, бүгінгі сабақты мына ұлағатты сөздермен қорытындылағым келеді. Бұл өмірде ең үлкен бақытыңыз, бақытты балалық шағыңыз. Балалық шақта бақыт алдымыздан күтіп тұрғандай көрінетін, қартайғанда оның тек өтіп кеткендігін сезінумен ғана шектеледі екен біз. Балалық шағымызда тек білім алып, алға ұмтылайық. Балалар, бүгінгі сабаққа жақсы қатыстыңдар, тапсырманы тиянақты орындадыңдар. Бүгінгі сабақ аяқталды, сау болыңдар!